Абай күнде терезенің түбіне келіп Шыңғыс тауын тамашалаудан жалыққан емес. Әр кеш әжесі Зере Айғыздан туған немере қызы 3 жасар Кәмшатты тербетіп отырады. Сол күндердің бірінде ішке Оспан мен Смағұл келіп қалады. Смағұл да Абайдың інісі, Айғыздан туған. Оспан екеуі түйде құрдас. Бұл екеуі білшеле қымызға лас қолдарын салып еді. Оны Абай көріп, екеуінде жеркіп салып тастады. Сосын үй ішіне Абайдан 2 жас үлкен ағасы Тәкежан мен Құнанбайға жақын болып қалған татар жігіті Ғабитқа кіріп қалады. Ғабитқа мың бір түнді жылап жатқан кезде Жұмағұл келеді. Ол кешегі болған жайтты айтып береді. Бөжейлер Құнанбайдың үстен арыз айтқалы Қарқаралыға бет алыпты. Ертең Құнанбайда жүрмек, Абайда қосылып баратын болыпты. Сосын Абай жолға лезде қамданып, барлығымен бір мезгілде қош айтысса да Жұмағұлмен бірге жолға шығады. Абай Қарқаралыға жетіп әкесімен тұрғалы көп күндер болды. Бүгін Абайдың қайын атасы Алшынбайдан түсіп деген баласын Ділдә деген қызына Абайды айттырысқан болады. Құнанбайды көргелі қонаққа келе жатыр. Әшекең келіп қонағас ішіп болғасын бөжейдің арызданғанын айтады. Сосын майыр дейтін ірілі кісі кіріп келеді. Осы өлкенің аға сұлтаны Құнанбай болса, майыр оның көмекшісі. Бүгін ол бөжейді жақтап келгеннен сөз бастайды. Сосын олар біраз айтысып та қалады. Алшынбай араға түсіп оларды тоқтатты да майырды үйіне жөнелтіп жібереді. Кейін Құнанбайға бет бұрып, сенің бұл ісің жөнсіз. Ана хан тұқымы бәле құмар. Баймұрын сенің орнына аға сұлтан болғысы келіп жүр. Бұйрығыңмен жүріп жатқан мешітіне бітуі мәрелеп қалды. Ел сені одан әрі сыйлауда. Одан да қырс мінез танытпай, бөжей бауырыңды өзіңе тарт. Кешірім сұраса сен ештен кетпейді, деді де өз жолына түсіп кетті. Бір күні Қарқаралы көшелерін аралап жүріп, үйінен алыстап кетеді. Үлкен көшенің бойына оған қарсы бір топ адамдар келе жатады. Ортасында келе жатқан соқыр кісі екен. Оның 2 желкесінен 2 жігіт ұстап келе жатыр. Соқыр кісі өзінің сөз тапқырлығымен артынан шұбырып келе жатқан қауымды қызықтырып, күлдіріп келе жатыр. Абай да соларға ілесіп келеді. Көше басына келіп қалғаннан кейін шөже біздің үйге қоныңыз деп адамдар сөз таласып айтып жатты. Сосын барлығы Абай да үлкен бір үйге кіреді. Абай алдында шөже ақын жайлы көп естіткен болатын. Шөже ақын іште де сөз жүгіртіп бәрі күлкіге бөле береді. Бір шама уақыт өткен соң жиналған қауым тарала бастайды. Абай да көптен бөлек болмай қайтады. Жол жөнекей майбасардың пәтеріне кіріп өтейін деп Абай жолын бұрады. Абай пәтерге кіргеннен майбасар онымен әзіл қуып айтысы бастайды. Абай шөжеден үйренгеніне майбасарды қосып айтып береді. Барлығы күліп жібереді. Сол сәтте ішке қарабас еніп, халықтың жаңа біткен мешітке жұма намазға кетіп жатқанын айтады. Дегенмен іштегі ешбір адам намазға бармады. Намаздан кейін үлкен ас жиынға Құнанбай пәтеріне көпшілік жиналады. Абай да онда барады, бірақ оны ешкім қыстырмады. Үлкен 4 бөлмеде ағайын түгел жиналыпты. Табақшылардың қолы үзілмей тамақтасуда. Бір кез іштен біреу домбыра тартып әндете кетеді. Сырттағылар бұл кім деп сұрай бас кетеді. Абай есіктен сығалап тыңдай бастайды. Ән аяғын тапқан соң іште отырғандар бәрекелді, балта ақын дей кетеді. Абай әншіні Алшынбайдың қасында жүретін балта ақын екенін бірден таныды. Сосын Алшынбай Құнанбай мен бөжейге ағайсын, жақынсың, ендеше сол жақындығың қайта жаңғырсын. Екеуің бала алысыңдар. Бөжей Құнанбайдан бала алып бауырына салсын, иістердің араласын деді. Абайға мына соңғы сөз өте ұнамаған еді. Ішінен бір түрлі түршігіп қалады. Өз бауырларының біреуі немесе өзі кетіп қалуы мүмкін. Осы кештен 20 күндер өткен мөлшерде Құнанбай елге қайтатын болды. Айналасы 60 шақты серуен кісілер жиналып ауылға қарай бет алды. 3-4 күн дегенде үйге де жетіп қалды. Құнанбай Қарашоқыдағы Күнке ауылына қонуды ұйғарды. Ал Абай әжесі мен шешесін сағынған болатын. Ол Жұмағұлды ертіп алып Жидебайға бет алады. Бәрі қуанып қарсы алады. Абай болған оқиғаларды тас түгелмен баяндап береді. Ертеңіне Құнанбай Қарабасты жіберіп,
бөжей байсалдар барлығы осында қонақ болатынын айтып жібереді. Зере Ұлжан мен Айғызға қамданып дайындалуын бұйырады. Дәл айтқанындай, ертеңде көпшілік қауым осында жиналып түседі. Барлығы жылы қарсы алып дәм-тұзы татқызады. Ертеңіне бөжейлер жүрер кезде Абайдың Қарқаралыда естіген жат сөзін шешуі кетеді. Өз үйінде жер бауырлап жылап Айғыз жатыр. Бөжейлер оның қызы Кәмшатты алып кетпек. Бұл жағдай бәрін зар жылатып қинайды. Кәмшаттың шырылдаған даусы бөжейлер ұзап кеткенше басылмайды.